Ағымдағы жылы облыс бойынша 7000 түлек мектеп бітіреді. Оның 5000-ы ұлттық бірыңғай тестілеуге қатысады. Биылғы жылдың жаңалығы мектеп бітіруші түлектер қорытынды аттестаттау мен емтихандар тапсырады. Ал жоғарғы оқу орнына түсетіндер ғана ұлттық бірыңғай тестілеуден өтеді. Тағы бір жаңашылдық, тест тапсыруға қосымша уақыт бөлінді. Биылғы жылы мектеп бітірушілер жаппай қорытынды аттестация мен қорытынды емтихан тапсырмақ. Ал еліміздегі және шетелдік университеттерге баратындар ғана белгіленген орында ОБТ-дан өтеді. Сондай-ақ ғылыми жобалар мен олимпиада жеңімпаздар тестілеуден босатылады. Оған қоса бұған дейін оқушылар тестілеуден өткенде уақыт жетіспейді деп шағымданса, енді ОБТ тапсырғанда тағы да 20 минут қосылады екен. Биылғы жылы тағы да бір өзгешелік. Ол деген уақыт 3 сағат 30 минут болса, биылғы жылдан бастап 3 сағат 50 минут. Ол деген әрбір сұраққа кем деген 2 минуттан келетін деген сияқты, ол былай біздің ойымызша жеткілікті болады. Қарағандыда мектеп бітірушілер мамырдың 29 мен шілденің 9 аралығында емтихан тапсырады. Онда түлектер мектепте қай тілде оқыса, сол тілде эссе жазады. Сондай-ақ алгебрадан жазба түрінде есеп шығарып, тарихтан ауызша жауап береді. Ал ОБТ маусымның 20 мен шілденің 1 аралығында ұйымдастырылады. Тест сұрақтары да бұрынғыдай Қазақстан тарихы, математика, арнайы берілген мәтін бойынша және мамандыққа байланысты 2 пәннен тапсырады. Сонымен қатар орыс мектептерінің оқушылары қазақ тілінен, қазақ мектептерінің оқушылары орыс тілінен тестілеуден өтеді. Тест барысында жалпы 120 сұрақ дайындалған. Дайындық барысында әзірге қисынсыз сұрақтар кездескен жоқ дейді білім басқармасының басшысы. Бұл тестілерді дайындайтын біз емес, білім басқармасы оған жауапты емес, бірақ та бүгінгі күні біз жаңағы тестілерді тапсырып жатқанда ондай әттегенай дейтін сұрақтарды, дұрыс емес сұрақтарды әлі зерттеп іздеп тапқан жоқпыз. Бірақ ондай сұрақтар болмайды деп 100% мен сізге оны айта алмаймын. Биыл тест тапсыру үрдісі қатарынан 13 жыл бойы өткізілуде. Тест сұрақтары білім және ғылым министрлігінде даярланады. Сондай-ақ министрліктің сайтында дайындық тесті салынған. Көрсеткіш бойынша түлектер ол тесті 50 рет қараған екен. Білім басқармасында алдағы сынақтың сәтті өтуіне сенімділік танытуда. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.